Елімізде жыл сайын 100 мыңнан асам шетел азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Оның 10 мыңнан көбі елден шығарылып жатады. Бүгін бұл мәселе мәжіліс қабырғасында қаралып жатыр. Парламенттегі үкімет сағатында ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов баяндама жасап, Қазақстандағы көші-қон бақылауының жай-күйін сөз етті. Бұл жөнінде толығырақ бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек. Қайырлы күн, Назерке, былтыр шетелдік жұмыс күшін елімізге заңсыз тартқаны үшін қанша тұлға жауапкершілікке тартылды? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, мақпал, елімізде көші-қон заңын бұзғандарға қатал жаза қолданылады. Бұрындары тек әкімшілік жауапкершілікке тартылса, қазір қылмыстық құқықтық санкцияларға дейін қолданылады. Тіпті 2 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Немесе мыңайлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеп елден шығарылады. Содан кейін ол тек 5 жылдан кейін ғана қайтадан Қазақстанға орала алады. Бірақ бұған қарамастан заңды өрескел бұзып жатқандар баршылық. Мәселен, былтыр заңсыз жұмыс күшін елімізге тартқан үшін 2000-нан астам жұмыс беруші айыппұл санкцияларына ілікті. Олардан бюджетке 115 миллион теңге өндірілді. Дегенмен шетелдіктердің елімізге көптеп келуі елдегі криминалдық жағдайға айтарлықтай ықпалын тигізбейді. Ішкі істер министрінің дерегіне сүйенсек, республика аумағында болған қылмыстар ішінде шетелдіктердің үлесі 2,5%-дан аспайды. Ал заңсыз көші-қонға қарсы күресте үйінде тұрып жатқан адамдарды уақытша тіркемеген пәтер иелерін жауапкершілікке тарту шарасы ықпал еткен. Айта кетейік, қазір тұрғылықты мекенжай бойынша уақытша тіркеуге тұру үшін халыққа қызмет көрсету орталықтарына бару міндетті емес. Электронды үкімет порталы арқылы да осындай қызмет түрін алуға болады. Бүгінде еліміз реадмиссия туралы 16 мемлекетпен келісімге қол қойған. Бұдан бөлек қазір тағы 15 келісім әзірленіп жатыр. Парламент қабырғасында талқыланған өзекті мәселелер жөнінде парламент мәжілісінің депутаты Анар Жайылғановадан сұрап білсек. Анар Нұралықызы, бүгінде бұрындары тек әкімшілік жаза, көші-қон заңын бұзғандарға әкімшілік жаза қолданылса, қазір қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Сіздің пікіріңізше бұл шара қаншалықты қажетті? Менің ойымша, негізі бұл заң қазір ғана жұмыс істеп жатқан жоқ, ол бар нәрсе, дұрыс айтасыз, қылмыстық кодексте де көрсетілген, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде де көрсетілген. Мұндағы ең басты мәселе, неге біз оны тек қана әкімшілік жазамен ғана қоймай, қылмыстық істер. Өйткені ол келген адамдардың, мигранттардың ішінен қылмыс жасағандар болады. Тек қана әкімшілік жазамен ғана, әкімшілік құқық бұзушылық қана жасап қоймай, қылмыс та жасауы мүмкін. Мысалы үшін, осы 2017 жылдың өзінде жаңа министрдің берген ақпаратына сүйенетін болсақ, 3506 кейінгі 3 жылда қылмыстық іс қозғалған екен. Оның өзі мигранттар тарапынан да әсіресе есірткіге байланысты, өзіңізге белгілі сондай-ақ жаңағы ұрлыққа байланысты қылмыстар көптеп жасалады екен. Сондықтан да қылмыстық кодексте бұндай жазаның болғаны біз дұрыс деп есептейміз. Онымен қоса келген, әрине біз Қазақстан өте ашық мемлекет, біз инвесторларды тартамыз, біздің еліміз қонақжай мемлекет, бірақ дегенмен біз ең бастысы өзіміздің ұлттық қауіпсіздігімізді, мемлекетіміздің қауіпсіздігін, сондай-ақ қылмыспен қарсы күресті біз тоқтатпаймыз. Сондықтан ол мигрант болса да, өзіміздің азаматымыз болса да, қылмыс жасалған адам ол қылмыстық жазаға тартылуы керек. Бұл бірінші мәселе. Тағы да айтатын болсақ, жалпы біздің осы бүгінгі көші-қон мәселесіне назар аударған себебіміз, ең басты бұрында баяндамашы ішкі істер министрі болып табылады. Өйткені көші-қон мәселесі бұл өте жан-жақты мәселе ғой. Тек қана ішкі көші-қон мәселесіне ғана емес, сондай-ақ сыртқы көші-қон мәселесіне де байланысты. Бұған тек қана ішкі істер министрлігі ғана емес, сондай-ақ біздің сыртқы істер министрлігі де, сондай-ақ біздің егер ішкі көші-қонға келетін болсақ, оған біздің еңбек және әлеуметтік қамтамасыз ету министрлігі де, оған жергілікті мемлекеттік органдардың да барлығының қатысы бар. Сондықтан да мысалы біздің оралман ағайындар келген кезде бір жағынан оларға жеңілдетілген процедуралар жасалғанмен азаматтық алу үшін, дегенмен де олардың келген азаматтардың барлығында арнайы тексерістерден өткізуіміз керек. Шынымен де ол этникалық қазаққа жата ма, шынымен де ол солай ма, олай емес пе, оны әрине ұлттық қауіпсіздік комитеті жаңағы шекарадан өткен кезде оның барлығын тексеру керек. Қазіргі бүгінгі күні біз үкімет сағатының нәтижесінде жаңағы ішкі істер министрлігінің және де шекаралық қызметтің ұлттық қауіпсіздік комитетінің екеуінің арасындағы жаңағы ақпараттық базалардың бірлесіп жұмыс істеуін қарастырып отырмыз. Өйткені
кірген азаматтың барлық жанағы оған дейінгі, оның азаматтығы, оның қайдан келіп, не мақсатпен кіргені осының барлығын, біз осы интеграциялау арқылы біз барлығын көріп отырмыз керек. Сондықтан да көші-қон мәселесінің бақылау өте өзекті мәселе. Мен ойлаймын, осы бүгінгі үкімет сағатының нәтижесінде көптеген тіпті заңнамаларға да өзгерістер енгізілуі мүмкін. Сіз жаңа азаматтық алу мәселесін айтып қалдыңыз. Жалпы ата заңда енгізілген өзгерістерге байланысты осы террористермен экстремистерді азаматтығынан айыру мәселесі қарастырылған. Бүгінде бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Назерке, өте бұл өзекті сұрақ бүгінгі күні. Өйткені негізі бұл конституциялық реформа жасалған кезде, одан кейін біз арнайы былтыр жазда заң қабылдаған кезде осы конституциялық реформаны жүзеге асыру ретінде басты мәселе біздің азаматтарымыз егер де елден шығып, қандай да бір террористік жаңағы қылмыстарды жасап, мысалы үшін Сирияда, солар бізге мемлекетке қайтып келмес үшін біз оларды азаматтығынан айырып, оларды қайтып кіргізбейміз. Осындай мәселе көтерілген болатын, ол мәселе қазір заңнамада орын алып отыр. Бірақ дегенмен де біздің қылмыстық кодексімізге тек қана кетіп қалған азаматтарға емес, сондықтан біздің Қазақстанымыздың өз территориясында террористік қылмыстарға, экстремистік ауыр қылмыстарға барған азаматтарымызды тек қана оған қылмыстық жазаға қойып қоймай, сондай-ақ оны азаматтығынан айыру мәселесі қосымша жаза ретінде көрсетілген. Егер де сол азамат, мысалы, террористік қылмыс жасаған үшін, мысалы үшін, 10-17 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мысалы, ол 10 жыл өзінің бас бостандығынан айыру жазасын өтеп келеді. Ол жаңағы енді өтеп келді, мысалы үшін, бірақ ол азаматтығынан айырылды. Сонда ол азаматтығы жоқ адам ретінде біздің территориямызда қала береді, Қазақстанымыздың территориясында. Ал осындай ауыр қылмысқа барған адамның біздің территориямызда әрі қарай өмір сүргені қаншалықты дұрыс? Осындай мәселелер бүгін депутаттармен көтеріліп жатыр, мен өзім де көтердім. Сондықтан да мен ойлаймын, әлі де болса заңнама бұл туралы, әлі де болса әрі қарай жетілдіруді қажет етеді. Рахмет шынды жауымызға, заңнаманың шикі тұстарын сіздердің көмектеріңізбен жетілдіре түсетіндігіне сенімдіміз. Құрметті көрермендер, мұнда арнайы шағын көрмеге дейін ұйымдастырылған ішкі істер министрлігінің көші-қон заңнамасын жетілдіру бағытында қандай шаралар ұйымдастырылған жөнінде қысқаша мәліметтерге дейін бар. Әзірге қолда бар ақпарат осы, ол жөнінде толығырақ біз алдағы сағаттарда айтатын боламыз. Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Назерке. Парламент қабырғасынан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Назерке Әбдірахманқызы.